Ассалаумағалейкум, армысың арқа жұрты. Күніңіздің көңілді өтуіне себеп болатын сәтті күн бағдарламасы әдеттегідей сіздермен бірге. Я тұрақты көрермендерімізді жақсы жаңалықтармен қуантып, мардымды мәліметтермен қамту үшін барымызды салатын боламыз. Ең алдымен дене қозғалысын жасап, бойларыңызды сергітіп алыңыздар. Я жанға қуат, тәнге күш беретін таңғы жаттығуларыңызды біздің жаттықтырушыларымызбен бірге жасаңыздар. Қайырлы күн, құрметті достар. Бүгін біз сіздермен өзіміздің сүйікті, жақсы көретін диванның үстінде упражнение, яғни жаттығулар жасаймыз. Жақсылап техникасын қараңыздар, сіздерге сәтті күн тілейміз. Бірінші жаттығу, яғни біздің сүйікті диванымызға отырамыз, аяқты созамыз, қолды артқа қарай қоямыз, арқаны түзу ұстаймыз, яғни дізені максималды түрде өзімізге созамыз, тартамыз яғни. 1 2 3 4 1 2 3, 4. Яғни бұл жерде бізде аяқтың мышцалары және де іштің мышцалары, брестің мышцалары жұмыс жасайды. Енді келесі жаттығуды мен сіздерге жанынан көрсетейін, яғни ол былай көрінеді. Яғни тағы да жақсылап отырамыз, қолды артқа қоямыз, арқаны түзу ұстаймыз. Яғни осы қалыптан дізені көтеру арқылы енді жанға қарай көтереміз. Яғни бұл іштің, яғни косые мышцы живота деп атайды, осы жалпы мышцаларға арналған жаттығулар. Яғни техникасын дұрыс жасауға тырысамыз. Яғни іштің мышцалары өте жақсы жұмыс жасайды. Жақсы, келесі жаттығуымыз тағы да осы диванның үстінде. Осы диванның үстінде кетпейміз бүгін. Ары қарай кішкене қиындатамыз. Кәнекей отырамыз, яғни аяқты тағы да созамыз, денені түзу ұстаймыз. Осы қалыптан, яғни дізені көтеру арқылы енді жамбасты да көтереміз. Кеттік. Яғни 1 2 3 4 1 2 3 4. Бұл жерде яғни аяқтың артқы жағы, алдыңғы жағы және де пресс өте жақсы жұмыс жасайды. Жақсы, осымен аяқтаймыз. Келесі, осы жалпы жасаған жаттығулардың ішінде ең қиыны десек болады. Яғни біз статика ұстаймыз. Статиканы былай жасаймыз. Мінекейіңіз сүйікті диванымызға отырды өзіміздің. Қолымызды қойдық. Яғни бұл жерде егер де қиындық туып жатса, қолды ұстауға болады. Егер де қолсыз жасай алсаңыз, қолсыз жасауға болады. Яғни аяқты созамыз, максималды түрде жоғары көтереміз. Осы қалыпта ұстап тұруға тырысамыз 8 секунд. 1 2 3 4 5 6 7 8. Жақсы. Осымен барлық жаттығуларды аяқтаймыз. Бізді көргендеріңізге көп рахмет. Сіздерге қайырлы таң тілейміз және де күндеріңіз сәтті әрі жақсы өтсін деп тілейміз. Бәріңізге сау болыңыздар. Ақсөре, сен осы жалпы болашақта кітап жазар ма едің негізі? Бір ой келсе, бір тұңғиыққа түсіп кетіп жатсаң, сен осыған дейінгі жинаған білімдеріңді бір қосып мүмкін. Қорытып па? Иә. Сен былай қалай ойлайсың? Мен кітап жазатын адамға ұқсаймын ба? Жай сұрақ мысалы. Түрме қарап. Айта алмаймын енді. Сен күні айтқан сөзіңді біреу қағазға түсіріп отпаса, кітап жазбайтын сияқтысың. Әйтпесе күніне 1000-2000 сөз айтатынды білеміз. Күніне емес ол жарты күн, бір екі сағатта. Сағат 12-ге дейін. Таңертең сағат тұрғаннан 12-ге дейін депші. Жарайды. Жоқ, кітап жазу ойда жоқ. Сенде бар сияқты. Сенде негізі біраз зат бар бойында. Шығармай жүр болады. Енді болашақта жазып жатпасам, қазір білмеймін, қазір ой жоқ қатты. Әзірге осы 2024-те жазбайтын сияқтымын. Енді кітап жазатын адамның белгілі бір қабілеттері бар, қасиеттері бар, сосын міндеттемелері бар. Мысалы, кітап жазатын адам ол жаңағыдай грамматикалық тұрғыдан сауатты болу керек, дұрыс па? Иә. Одан кейін кітап жазатын адамның сәл де болсын ораторлық қасиеті болу керек, сөздік қоры болу керек деген сияқты. Кім көрінгенге жаздыра бермейсің ғой. Иә. Одан кейін кітап жазатын адам не істеу керек бірінші? Ол кітап оқитын адам болу керек, дұрыс па? Иә. 2024 жылы біздің кітаптардың саны бар екен, қызықты. Тізімі ма? Иә. Сен жалпы хабардарсың ба? Жоқ. Мен негізі ескі кітаптарды оқып үйреніп қалыппын, жаңа кітаптардан қалған. Жаңа өзім егер болашақта кітап жазатын болсам, осы жылдан бастап кәдімгідей қатты кірісейін ба деп ойлап отырмын негізі. О, тамаша. Жақсы бастап, ол үшін не істеп жатсың? Енді ол үшін бірінші осы 2024-тегі ең мықты оқуға болатын кітаптардың бәрін тізіп, үйдегі сөреге Гарвард сөресін жасап жатсың ба өзің? Сондай бір құрастырып қою керек болып тұр ғой. Содан басталатын болып тұр бәрі.
кітапты алып алу керек болып тұр да, шығынды алу керек болып тұр да, сосын барып оқитын сияқты. Онлайн көрмедің бе әлде? Жоқ, онлайн деген, мен онлайн деген нәрсе көп сенемін басым. Шынымен, сен бірдеңені жазып алсаң, бірдеңені нақты алып, қолыңа ұстап оқымасаң, көзбен көре салу деген, ол сөзбен айта салумен бірдей. Ол да дұрыс енді. Қай кітапты, мысалы, сөреңе бірінші қояр едің, өзің ойында бар шығар. Міне, осы кітап менің сөремде бірінші тұрады кітап жазуда деген. Құран кәрім. Ол жарайды, жақсы. Құран кәрім, иә, болды. Болды, иә, басын осы. Жақсы, тамаша, олай болса, өзің айтқан тізімді бір көріп шығайық. Мүмкін көрермендеріміздің арасында да кітаптар қатарын жаңартқысы келіп жүргендер бар шығар. Олай болса, 2024 жылы шыққан жаңа кітаптар мен авторлар тізімін ұсынамыз. Кітап – адамзаттың ең жақын досы, және ақылшысы, даналық пен білімнің қайнар көзі. Кітап – білім қазынасының кілті, хамойдың бұлағы болғандықтан халқымыз оны киелі, қадірлі санаған. Кітап арабтың жазу деген сөзінен шығып, тарих шежересі, оқу тәрбие құралы болып табылады. Оқымасаң ой тоқырайды деген сөз кітап оқымағанның ойы таяз, өмірі қараңғы болатындығын дәлелдейді. Сондықтан да кітапты бағалау, оқуға деген құштарлық, оны сүю халқымыздың қанына сіңген. Алайда заманауи техникалар даму үдерісі жоғарылаған сайын, жастарымыздың кітаптың бетін парақтап, оны жазылған дүниелерді ақпаратқа түртіп алу деңгейі төмендеуде. Білім алуға талпыныс жасап, кітап оқудың орнына алтыннан да қымбат уақыттарын бос әурешілікке жұмсап, сана-сезімнің дүниеге деген көзқарастарының бір беткейлі болуына әкеліп соғуда. Бір ескере кетерлігі, кез келген әлеуметтік желі, бұқаралық ақпарат құралдары, бейнетаспаларды кітап секілді туындыны алмастыра алмайды. Кітап оқу бұл тек қана бос уақытты өткізудің бір жолы емес, сонымен қатар мидың дамуы, эмоциялық интеллекттің жоғарылауы және жалпы деңгейдің артуының маңызды құралы. 2024 жылы қазақ тіліндегі танымал кітаптардың авторлары арасында бірнеше белгілі есімдер бар. Алишер Рахат жазушының Терезе романы үлкен танымалдыққа ие болды. Бұл шығарма қазіргі заманның психологиялық мәселелерін терең зерттеп, оқырмандардың қызығушылығын тудырады. Жадыра Шаймұратова «Күн сәулесі» атты мотивациялық кітабының авторы. Бұл кітап оқырмандарға ішкі күшін табуға және өмірдегі жетістіктерге жетуге көмектеседі. Бақытгүл Сармекова «Қазақтың қыздары» кітабының авторы. Оның шығармасы қазақ әйелдерінің өмірі мен қоғамдағы рөлін жан-жақты қарастырады. Қанат Тілеухан «Тарих пен тағдыр» тарихи романының авторы. Бұл кітапта қазақ халқының тарихи кезеңдері мен тағдыры суреттелген. Ильяс Омаров жас автор орыс тіліне жазады. Және оның шығармалары үлкен танымалдылыққа ие болуда. Ол қазіргі заманғы маркетинг пен оқырман аудиториясын зерттеп жаңа тәсілдерді қолдануда. Бұл авторлар 2024 жылы қазақ әдебиетіне үлкен үлес қосып, оқырмандар арасында кеңінен танылды. Олардың шығармалары әртүрлі жанрларда жазылып, көптеген оқырмандардың көңілінен шықты. Адам баласына дүниеде кітаптан асқан дос сырлас жоқ. Себебі Мұхтар Әуезов айтқандай, кітап атаулы досы бола бастаған шақтан былай ғана әрбір жан өзі интеллигент бола бастадың деп санауына болады деген. Жас ұрпақтың санасына ойдың қазынасы болып табылатын кітапты ең қымбат сый ретінде ұқтыра білсек, сонда ғана бабаларымыз біз армандағандай рухани кемел, терең ойлы, отанына және асыл дініне адал текті ұрпақ болып өседі деп есептейміз. Сөйтіп енді адамдардың бойынан соңғы кезде байқап жатқан мінез құлықтар, қасиеттер айтып бере аласың ба? Қандай енді байқап жүрсің? Ашушан. Ашушандық. Иә, көбісі ашушан және төзімсіз. Соны байқадым. Ал енді ол неден шығады деген сұрақ қой. Жақсы, неден шығады деп ойлайсың? Неден шығады? Мен сенен сұрап тұрмын ғой. Ашушандық. Менің ойымша, иә, ашушандық, төзімсіздік қазір нанотехнологияның дамуының кесірінен сияқты. Бізде үйренгенбіз, не іздесек қолда бола қалатынға. Мысалы, кезіндегі ғұламалар бір мағлұмат іздеу үшін сонау сапар шеккен тіпті, иә, 7 жылдап, немесе жаңағыдай айлап жүріп, сол мағлұматын тапқанға қуанып. Ал біз ол мағлұматты бірден ғаламтордан аласамыз. Иә, қол жетімді. Сол себепті қазір бірдеңе сәл бөгеліп қалса, адамды ашу кернейді бойын, кәдімгідей ашуланып. Негізі бұның бәрі әлеуметтік желіде. Сен төзімсіздік, шыдамсыздық деп жатсың ғой. Енді әлеуметтік желіде көптеген бағдарламалар бар, иә, өзіміздің атын айтпай ақ қой, сол айта береміз. TikTok, Instagram деген сияқты, олардың бәрінен жаңа қысқа-қысқа видеолар шығады. Сол қысқа-қысқа видеодан сен өте бересің, барынша қысқа болған сайын сен сол видеоны көргің келіп тұрады. Себебі сенде уақыт жоқ. Келесі видеоға өту керек екен саған. Одан келесіне өтесің, сонымен сенің сол жаңағыдай жадыңда сақталып болады да, телефонды қойғаннан кейін өмірде де солай болу керек сияқты болып тұрады. Тез жетістікке жеткің келеді, қызықты сәттер ұзағынан болу керек, бітпеу керек жаңағы телефондағыдай.
білмеймін енді. Сосын тез құбылып тұру керек, мысалы. Әсіресе, білмеймін, қыз балаларда байқаймын. Тез ішіп сық кетеді. Бірдеңе бір қызықты бірдеңе білмеймін, қасында көрсетіп жатса, үй іші бәрі. Бірден ішіп тұрады, енді мен басқасын қалайым деп басқасын ішсін. Балалардан байқаймын оны. Бір ойыншық берсе, бірден ішіп тұрады. Біз мысалы бұрын бір ойыншық алсақ, бір ойнайтынбыз, бір жыл ойнайтынбыз. Қазір одан ішіп сық кетеді балалардың. Осыдан ба деп ойлаймын. Өзімшілдік, шыдамсыздық, ашушаңдық па содан. Негізі әлеуметтік желі психикаға әжептәуір әсер береді. Ол енді сөзсіз, айтпасақ та белгілі. Мен оны кезінде жай ғана не деп білетінмін. Солай айтылады, демек бұл стандартты түрде көрсетіліп жатқан статистика деп. Бірақ жақында менде әлеуметтік желіден үлкен бір не болды. Қалайсам екен, психикалық не көрдім дей ба, қысым көрдім дей ба, кәдімгідей. Сондай бір ауыр неге алып келді. Сол себепті кішкене қиындау екен шынымен. Жоқ, әлеуметтік желіге жақындап кеттің бе, тым алыстап кеттің бе? Жоқ. Әлеуметтік желіден келген хаттардың легі де соған кірер екен. Соның барлығы сен бір проблемаға ұшықтырып алып келді. Иә, бәрін ұшықтырып әкеліп қопарған кезде кәдімгідей мен бірден әлеуметтік желімді жауып тастадым. Барлығын, не бар барлығын жауып тастадым, көрмеймін деп шештім. Тіпті сенің қалай айтсам екен? Негізі бұл үлкен тақырып, бұны қозғай беруге болады. Десе де біз осы тұрғыда немізге, жақсы бір тілшімізге кезек беруіміз келіп тұр. Жалпы осы әлеуметтік желі психикаға қаншалықты зиян келтіреді, қаншалықты маңызды, қаншалықты қолданған дұрыс, сол туралы жақсы сюжет. Денсаулыққа кері әсер де болады және оң әсер де болады. Бұл жерде айта кететін болсақ, денсаулыққа зиян жағына қарайтын болсақ, бұл жерде адамдардың стресске түсуі, депрессияға түсуі, адамдардың жалпы жаңағы бір ашушаңдық, иә, мінездер өзгеруі соған тікелей әсер етеді. Жалпы бұл психологияда қарайтын болсақ, денсаулыққа оң әсер жоқ деп қараймыз. Лайф деген негізі жалпы адамның өмірі, иә, тікелей мысалы біреудің өмірін көреміз де, соған қарай қызығамыз. А негізі қызғаныш ол адам несінде мысалы өте жаман не де қасиет. Біреудің несін қарап, оған жаңағы қызғанып, қызғанышпен қарау ол жаңағы шайтан режимінің несі, иә. Азғырады ғой шайтан режим. Сен қайтсең де соған ниет ал, тартып ал деген сияқты, оның жолын болдырма деген сияқты, сонда бір әрекеттерге қарай итермелейді. Ол негізінде ол біз үшін үлкен қиын нәрсе, да? Қиын қасиет ол адамның бойындағы. Ол біріншіден ол тәкаппарлықты жоғарылатады, адамның нәпсісін көтереді. Лайк пен пікір санының адамның көңіл күйіне әсері. Пікір саны ол жаңағы мысалы бізде контент жүргізеді, иә, қазіргі таңда мысалы Инстаграмда контент жүргізеді. Адамдар неше түрлі пікір айтады. Біреу оң пікір айтады, біреу теріс пікір айтады. Оң пікір айтқан кезде сенің жаңағы нетеді, адамға құлшыныс арттырады. Адам құлшынады, содан одан мотивация алады. Мотивация ол алдыға қарай жетелейді, адам аласын. Мысалы, сені біреу мақтады, о, сен күшті, не екенсің, психолог екенсің деген кезде, сен уже нетеді да, көтеріледі, дәрежен көтеріледі да, сен уже алдыға қарай жылжисың. Кері пікір адамға керісінше мотивациясын өшіреді. Әлеуметтік желінің оң жағы жаңа айтқандай теріс жағы да бар. Ол оң жағы сіз үшін мысалы білім алсаңыз, пайдалы нәрсеге қолданатын болсаңыз, ол сіз үшін оң нәрсесі, иә, оң жағын көрсетеді. Ал теріс жағы ол жаңағы сіздің денсаулыққа, иә, мысалы кері әсерін беріп жатыр. Мысалы ол стресс деген денсаулық қой, мысалы сіздің неңіз кетеді уже, денсаулығыңыз кете бастайды, сіз ашуланшақ бола бастайсыз, жаңағы ешкімнің несін сөзін қабылдамайсыз, иә, мысалы өз бойымен өзіңнің неңді ғана тыңдайсың, иә, өзіңнің ішіндегі нәрсеңді ғана тыңдайсың. Және ол адамды бір робот сияқты қылып тастайды. Көрдіңіз ба? Робот жаңағы бір неде қозғалып қана тұрады ғой, былай бір нені ғана, иә, қатты қозғалмайды ол. Сол сияқты адамдар қазір тірі роботқа айналды десек болады осы мәселе. Қолдануды азайтудың жолдары. Қолдануды азайтудың жолдары негізі дедлайн деген нәрсе бар. Ол уақыт. Уақытты шектеу. Бірден бас салып шектеу жоқ бұл жерде. Жай-жаймен уақытты шегеру арқылы. Яғни сіз әлеуметтік желіде 5 сағат отырсаңыз, бүгін мысалы бір 4 сағат отырыңыз. Одан кейін 3 сағат. Жай-жаймен азайту арқылы не істейсіз, процесті күшейтесіз.
кішкентай кезде ойланатынмын, осы мен Теміртауда не істеп жүрмін, Теміртауда не үшін келдік Теміртауға деп ойлайтынмын. Өйткені біз Теміртауға кірген кезде бір іс шығып тұрады. Аспанына қарасаң кішкене қар өтіп тұрады деген сияқты. Қара-қар жауады деп айтып жүрсің. Қара-қар жауады деген сияқты. Енді ол тек Теміртау емес, біздің айналамыздағы басқа да қалалардан байқалады. Енді жалпы біздің осы өңірдің ауа райы, климаты бір адам денсаулығына зиян сияқты көрінеді маған. Көрінеді емес, енді ол статистикада бар дүние ғой. Ой, мына бала Алматының түтінін көрмепті. Кішкентай кезде маған қатты сезілетін, мен жаңа ауылдан келдім ғой, 4 жасында ауылдан келдім. Сол кезде мен кішкентай кезімде кәдімгідей мұрдыма бәріне сезілетін, одан кейін әбден үйреніп кеттік. Қазір мұрдың үшін бітеліп жүрсе, тесік тауып демала бересің. Сен кәдімгідей ауылдан қалаға көшкенде, я білдім бірден. Менде де солай, ауылдан бірақ кішкене қалалау ауданға көшкен кезде білінген жоқ, қалалау ауданнан қалаға келген кезде де сезген жоқпын мен. Мүмкін содан шығар, сендегі өзгеріс бірден болған. Шынымен негізі орталықтың климаты меніңше жалпы климат бойынша жалпылама алғанда ең ыңғайлы деп есептеймін. Қысы жайлы, жаз ыстық емес, қысы 6 айға созылса да керемет не жоқ. Бірақ экологиялық тұрғыдан алғанда кішкене қиындау. Жоқ, ауланың әсерінен біздің табиғаттың климаты тамаша, адамдардың әсерінен ол құртылып жатыр. Дұрыс қой. Енді мен ойлаймын кейде, Қарағандының өзіміздің өңіріміз, туған жеріміз деп кішкене арасында уайымдаймын. Бұл осылай кете беру керек па? Бұдан кейін ұрпақтарға зиян емес па? Тіпті біздің әке шешеміздің денсаулығынан да, өзіміздің денсаулығымыздан да кейде байқалып қалмай ма? Аурушаңдық, тез тұмау ұрату деген сияқты, білмеймін, сондай бір көптеген әсері бар сияқты. Иә, негізі осыдан 2 жыл Астанада тұрған кезде мен Астанада жиі ауыратынмын. Өйткені ол жақта климат ылғалды дейді ғой, ылғалды ауа райы. Сол себепті өте жиі ауыратынмын. 2 айда бір міндетті түрде. А негізі менің шүкір иммунитетім өте мықты адамдардың бірі болатынмын, бірақ десе де солай Қарағандыға келгеннен кейін ол бірден басылды. Иә, біз Қарағандының климаты жайында қатты асыра сілтеп айтып жіберіп қойылған болуымыз мүмкін, немесе жеткізбей қалуымыз мүмкін. Бұдан да зиян болуы мүмкін. Соны білу үшін жалпы Қарағандының климаты адамның денсаулығына, біздің денсаулығымызға қаншалықты зиян емес екендігін білу үшін пайдалы сюжеттен көрейік, барлығын назар аударайық. Қарағанды қаласының климаты континенталды болып келеді. Ол қыстың суық, ал жаздың ыстық болуымен сипатталады. Қыста температура минус 30 градусқа дейін төмендеп, жазда плюс 40 градусқа дейін көтерілуі мүмкін. Мұндай климаттық жағдайлар адамдарға әртүрлі қауіптілік тудыра алады. Аяз және суық ауа райы. Қатты суықтар денсаулыққа зиян келтіріп, үсіктер мен гипотермияға келуі мүмкін. Жоғарғы температура. Жаздың аптап ыстықтарында күн өту және сусыздану қаупі жоғарылайды. Жел. Қатты желдер әсіресе қыста суықтың сезілетін дәрежесін арттырып, денсаулыққа қосымша ауыртпалыға келуі мүмкін. Тұрақты ауа райының өзгергіштігі. Континенталды климаттың тұрақсыздығы иммундық жүйеге әсер етіп, жиі суық тию мен ауруларға әкелуі мүмкін. Қарағандының континенталды климаты белгілі бір аурулары бар адамдар үшін қиындықтар тудыруы мүмкін. Мұндай ауруларға мыналар жатады. Жүрек қан тамыр аурулары. Қатты суық немесе ыстық температуралар жүрекке ауыртпалық түсіріп, инфаркт немесе инсульт қаупін арттырады. Бронх өкпе аурулары. Асқазан ішек жолдары, астма, бронхит сияқты аурулары бар адамдар үшін суық және құрғақ ауа қауіпті. Артрит және буын аурулары. Суық және ылғалды ауа райы буын ауруларын ауырлауына әкелуі мүмкін. Аллергия. Көктем мен жаз мезгілінде өсімдіктердің тозаны аллергиялық реакциялар туғызуы мүмкін. Гипертония. Қатты ыстық күндері қан қысымы көтерілуі қаупі артады. Осындай аурулары бар адамдарға дәрігермен кеңесіп, қажетті алдын алу шараларын қолдану қажет. Қарағандының қатал климаттық жағдайлармен күресу үшін келесі шараларды қолдануға болады. Жылы киіну, дұрыс тамақтану, яғни иммундық жүйені күшейтіп, вирустармен күресуге көмектеседі. Климаты маған ұнайды, жағымды. Мен бұл жаққа негізі Шымкент қаласынан келгенмін. Және де тез сіңісіп кеттім климатқа. Қауіпті деп ойламаймын. Осы Қарағандының климаты жағымды мен үшін. Өйткені қысы салқын болғанымен жазда бір қалыпты ауа температурасы. Климат ба, суық. Жалпы өзіңізге ұнайды ма, жағымды ма? Маусымдамасын енді қайда барамыз біз? Климат жағынан енді экология жағынан может зияны бар шығар.
неге десең шахталар жұмыс істейді. Жазы ұнайды, бірақ та қысы қатты ұнайды деп айта алмаймын. Өте жақсы, өйткені мен ол жақта туып өскеннен кейін мен осы жақтың климатына бейіммін деп айтсам болады. Бізде Қарағандыда қысы суық қой, яғни жылы өңірлерден, ыстық өңірлерден келген студенттерге, адамдарға ол өте қатты өзіне әсерін тигізеді деп ойлаймын. Ақсөйле, жалпы осы беттеріңе біраз нәрсе жағасыңдар енді. Макияж дейді ғой енді. Макияж, ағарту үшін жағасыңдар. Соның барлығы енді жазда қалай болады? Жазда енді мен тіпті бетіме ештеңе жақпасам да, бір майланып, суланып, терленіп енді бәрібір болады ғой, терлегеннен кейін сөйтіп жүреді. Енді сендер оның үсті бет қоспаларды қоспаласыңдар, сонымен не болады араласқан кезде? Жоқ. Неге? Түрлі бетке жағатын жақпамайлар менен жаңағы тон ол қыстық және жаздық болып бөлінеді. Ондай да бар. Иә. Қыста біздің бетке жағатын майларымыз өте майлы және қалың болады. Ол аязға шыдамды, жаңағындай жарылып кетпейтін, сондай бетті суықтан қорғайды. Жазды күні әрине ол жақпамайлар шығарады. Майлылығы азаяды және күнге қарсы ультракүлгін сәулені өткізбейтін компоненттері көбірек болады. Сол кезде өте жеңіл болады. Білмеймін, жаздағы. Яғни оның шешімі бар, иә? Иә, оның шешімі бар. Тіпті жазда тон жақпасаң да, сондай бір қалай айтсам болады, ол жаңағыдай түссіз кремдер болады. Бетіңе жағып қоясың, болды. Бетіңнің тонын біркелкіге қылып тұрады, сонымен жүре берсең болады. Жалпы жазда қыздардың көбісі негізі беттеріне бояу жақпайды. Көбінеке. Иә. Мен әйтеуір эфир болған соң кейде боянып кетемін. Иә. А негізі жазда мен мүлде боянбауға тырысамын, өйткені өзің айтқандай терлейсің, беттегі жасушалар бықсыйсың деді. Иә, беттегі жасушалар бітеліп қалады, сол жақпамайдың кесірінен қаншалықты жеңіл болғанмен. Сол себепті ең бастысы бетке жағатын мынау SPF кремдерді ұмытпау керек. Негізі жазды жақпаған дұрыс, бірақ жаққан өзінде де иә, өзіндік бір нелері бар, кремдер бар. Бұл туралы құрметті көрермен, бізде жақсы сюжет бар. Біздің академия тілші қыздарымыз жасаған екен, жаздағы макияж үлгісі, жалпы бет бояуы қандай болу керек, бірге тамашалайық. Жаздың ең ыстық күндері басталғандықтан қыздардың басты проблемаларының бірі макияж туралы сөз етпекпіз. Күндіз бір маңызды шараға бару керек болды делік, ал макияж күннің ыстығына шыдамай ақып кетеді. Мұндай жағдайдың алдын алуға бола ма? Иә, жаз маусымында бет терісіне арнайы күтім жасау керек. Ол үшін міндетті түрде күннен қорғайтын исмайлар жағып жүріңіз. Егер теріңіз құрғап не күйіп кетсе, ешқандай косметика оны жасыра алмайды. Бетіңіз безеумен бөртіп кететін болса, тональды кремді қалың етіп жақпаған жөн. Оның орнына сапасы жақсы ұлғалдандырғыш тоналды крем сатып алыңыз. Сонымен қатар, үгінді не нәрлендіргіш тоналды крем алмағаныңыз абзал. Себебі олар беттегі ұсақ тегістіктерді толтырып, безеудің санын арттырып жібереді. Қола рингті тоналды крем таңдаңыз. Ол жаз маусымына сәйкес қызарған, бұзылған теріні бүркемелейді. Егер көзге арналған бояудан бас тарта алмасаңыз, құм рингті бояу таңдағаныңыз абзал. Сүрме алатын кезде суға төзімсін таңдаңыз. Оны екі қабат етіп жағуыңызға да болады. Қарындаш пайдаланатын болсаңыз, өте жіңішке етіп сызған жөн. Оның түсі қоңыр не қара сұр болуы керек. Қара түсті қарындаштан уақытша бас тартқан жөн. Егер румияны жақсы көретін болсаңыз, жаз маусымында ашық макияждың орынсыз екенін есіңізге түсірген жүн. Ал егер мүлде бас тарта алмасаңыз, шабдалы немесе алғызыл реңкті румияны жағуыңызға болады. Далапты кешкі макияж ретінде ғана қолданыңыз. Күндіз ол өңді бұзып көрсетеді, әрі ерінді құрғатып жібереді. Ұлғалдандырғыш исмайды пайдалануды ұмытпаңыз, себебі жаз маусымында тері тез құрғап кетеді. Сол себепті ұйықтар алдында бетті макияждан тазартып, ұлғалдандырғыш исмайды жағып жатыңыз. Қанша жерден шаршап, шалдығып келсеңіз де косметиканы сүртуге ерінбеңіз, себебі жазда тері онсыз да демала алмайды. Ұсақ тесіктер жиі толып қалады, терлейді. Осымен қатар түні бойы макияжға тұншығып жатса, ертесіне бетіңізге безеу, қара нүктелер шығуы ғажап емес. Құрметті көрермен, күніңізді қалай жоспарлау керектігін білмей жүрсеңіз, алдағы сәттерден бір ертерек мағлұмат алғыңыз келіп жатса, жұлдызнамаға кезек берейік. Тоқты. Тоқтылар қиын адамдардың бірі болып табылады. Өзгерістері жылдам, көңіл күйі тез түсіп, тез көтеріледі, сезімге тез беріледі. Бір сөзімен айтқанда өте ерекше адам. Торпақ. Иә, кедек торпақтар барлығын жүрегіне жақын қабылдайды. Өйткені олар басқаларға жүрегімен шынайы сүйеді.
Егіздер. Егіздер сіз ойлағандай керемет емес шығар. Бірақ егіздер ешқашан, еш уақытта сізді сатып кетпейді. Махаббатқа, досқа адал жандар. Шаян. Шаяндар басқа адамдарға бақыт сыйлап, көңіл-күйлерін көтеріп, бірақ өздерін мұндарымен ешкімен бөліспейді. Өйткені басқа жандарға айтып, олардың көңіл-күйлерін түсіргісі келмейді. Шаяндар осындай. Арыстан. Арыстандардың мінезі бәріне бірдей жұмсақ емес. Арыстандардың нәзіктігі мен мейірімділігі тек бір жанға арналған. Бикеш. Бикештерге көп нәрсе керек. Махаббат, көңіл бөлу, сыйластық, жылы сөздер, ешбір себепсіз берілетін гүлдер. Көп дейсіз бе? Мүмкін. Бірақ осының бәрін жасай алған адамдар көп нәрсеге ие болады. Таразы. Таразылар мамыр айы сіздер үшін естен кетпес ай болады. Сарышаян. Бүгін сіз үшін керемет нәрсе болуы мүмкін. Сіз ол кезде қатты қуанасыз және бақытты боласыз. Бірақ сарышаяндар онсыз да бақытты емес пе? Солай ма? Мерген. Мергендердің ренжетудің қажеті жоқ. Олардың сүйкімді қоншықтан ашулы қоншыққа айналуы үшін 1.5 секундтың өзі жеткілікті. Тауешкі. Тауешкілер жақында өз арманындағы адамды кездестіреді. Ол адам сізді бәрінен қызғанады және сізді ешкімге де бермейді. Суғиғыш. Суғиғыштардың өмірінде жақында бір жан пайда болайын деп тұр. Ол адам сізге жігерлендіреді, қайраттандырады, бақыт пен қуанышқа бөлейді. Балықтар. Балықтардың достары өте бақытты екен. Балықтар қайда болсын, кіммен болсын сәттік әкелетін жан. Сондықтан ренжітпеңіздер. Құрметті сәттігім болсының көрермендері, осынау бір сәтті шығарылымнан кейін біз келесі сәтті бағдарламаларға дейін сіздермен сәтті қоштасамыз. Сіздің айттың ғой тура. Сәтті бағдарламалар деген деп тұрып. Иә, біздің құрмет көрермен бағдарлама сандарымызды жіберіп алмаңыздар. Телеграм арнамыз бар, сол жерге жазылып кетіңіздер. Ол жерде түрлі ұтыс ойындары ойнатылады. Сонымен қатар әлемдегі және қаламызда болып жатқан түрлі ақпараттардан құлағдар боласыздар. Сіздерге тек қана сәттілік. Жақсы, құрметті көрермен, сау болыңыздар.